өзімде мастопатия, міне 30 жылдай жатырда киста бар деді, миома деді, эндометриоз, содан кейін өт жолымды мүлдем алып тастады. 2008 жылы маған артериальная гипертензия. Сол кезде маған айтқан енді өмір бойы осы қан қысыммен осылай өтесіз. Бұл жазылмайтын дерт. Жол бойы шын айтқанда поезда носки киіп келгем. Мына аяғым тоңа беретін. Күндерін 30-40 градус. 30 аяғым мұздап жататын. Үйде де сол. Қазір аяқ қалай? Туға бір түскеннен ақ жазылды. Бір түскеннен. Өз өмірімізді улап жатқан өзіміз екен. Міне, құрметті біздің Нұрсила каналының көрермендері, 48 жағымның кезекті міне шынығушысы. Бізде ауру адам жоқ, пациент деген жоқ. Бізге келген адамдар шынығуға келеді. Өйткені емделуге келген адам, ол больницаның исі, хлорка, укол, система, операция. Біз оның ештеңкесін жолатпаймыз. Біз тек қана табиғи жолмен ата-бабамыз ғасырлар бойы қалай дені сау болып келді, біз солға жолға оралушымыз. Былайша айтқанда табиғатқа оралушымыз. Табиғаттан ажырағаннан кейін адамдар ауыра бастайды. Міне соны Өскеменнен өзімнің найман қарындасым келіп отыр. Атың? Есімім Гүлмира. Гүлмира, аха. Әлі жап-жасың, бірақ енді 5 бала өмірге әкелген, мысалы көп балалы ана. Бірақ денсаулықта қандай-қандай проблемалар? Енді денсаулықта ең бастысы осыдан енді қалай деп айтсам, 2008 жылы маған артериальная гипертензия. Жоғары қан қысымы, сол кезде маған айтқан енді өмір бойы осы қан қысыммен осылай өтесіз. Бұл жазылмайтын дерт. Таңертең, кешке, күніге дәріңізді ішіп отырасыз. Қоюға болмайды. Бұл аурумен дәріні тоқтатуға болмайды деді. Енді бұл мен шынын айтқанда көп дәріге құмар адам емеспін. Мен кішкене жаным қиналса да дәрі ішпей жата тұрғанды дейтін. Сондықтан да дәріні ішпедім, бірақ көтеріліп кеткен кезде бір ішіп солай нетедім. Содан кейін денсаулығымда енді неден қан қысымнан бөлек өзімде мастопатия. Міне 30 жылдай сол әлі де кішкене нетіп осы уақытқа дейін 30 жыл бойы кішкене мазалап келді. Содан кейін жатырда киста бар деді. Содан кейін миома деді, эндометриоз. Содан кейін 2016 жылы өт жолымды мүлдем алып тастады. Енді мен бүгінге дейін бұндай Ахметбек ағаның осындай сауықтыру орталығы бар болған кезде алмаспедім деп, келіспеш едім деп мен өзіме нетем. Енді өткен нәрсеге қарамаймыз. Иә, тек алға. Сондықтан да бүгінгі күні міне сіздерді TikTok-тан көріп көп ойланбай, енді табиғат деген соң, табиғатпен байланысқан соң көп ойланбай осы сауықтыру орталығына шешім қабылдадым, келем, сауығам, табиғатпен байланысам деп сонда шешім қабылдап, сол гипертериоз деген осының алдында нелерді өткенде өлшеп жүрмін, қан қысымы қанша болды? Қан қысымы менің 210-ға дейін көтерілген. Міне құрметті осыны көріп отырған ағайыны, бауыр қарындастар, мысалы көлік салыстырайықшы енді. Көлік адамның ағзасына қарағанда миллиард есе қарапайым темір, да? Адамның ағзасы одан өтте күрделі, миллиард есе күрделі. Бірақ сол көліктің өзінде май қоюланып кетсе, болды ғой, ана мотор стук беріп қалады дейді ғой. Бітті, мотор сен шығады. Өйткені қою болғаннан кейін ол дұрыс айналмайды май. Айналмағаннан кейін ана ішіндегі бөлшектерге май жетпей қалады да, одан кейін бір жерден зақым шығады. Адамның қанында сол сияқты. Бізде 40 триллион клетка бар болса, мына саусағымыздың ұшынан бар басымызға дейін 40 триллион клетка. Ол тірі организм. Әрбір клетка бір планета сияқты. Сол клетканың бәріне қорек керек. Ол аштан өледі қорек бармаса. Оған тамақ апарып жатқан кім? Қан. Қанға түседі, біздің жеген тамағымыз жиры белкі үгілеп оды. Белок оның кейін 20 аминді кислотаға бөлінеді, сол ақырын-ақырын көзге көрінбейтін талшықтармен барады. Қан қою болғаннан кейін ол неменеге бармай қалады. Сон кейін жаңағы міне қарындасымыз Гүлмираның айтып отырғаны, ана жері міне жерім ауырады дегенде ешкім оған қастандық жасап бір у беріп болмаса тағы бірдеңке ауыртқан жоқ. Сол қан қоюланғаннан кейін ақырын ақырын басқа ағзалар күйрей бастады. Сондықтан оны емдеу керек. Қанды сұйылтудың табиғи әдісі бар. Мен сізге бірден осыны көріп отырғандарға айтайын, мына чеснок бар ғой, да, усарымсақ дейміз біз жақта, бізде усарымсақ дейміз. Соның 4-5-еуін аласыз. Соның кейін ана соны сығатын арнайы немене болады, соны сығасыз, соның суға салып қоясыз, да, бір сағат.
салып қойғаннан кейін, оң кейін ананы аласыз да марлымен сүзіп аласыз да, кешке жатар кезде бір стақан жылы, жылы неменен. Мен YouTube-қа бәрін салып қоямын, то есть немен порталға. Соны үнемі ішіп жүрсеңіз, бұл табиғи нәрсе. Ең қанды сұйылтатын, соның кейін имбир деген нәрсе бар. Сол имбирді алып, кесіп, кептіріп алу керек. Свежий болса да болады, оны кептіріп қойыңыз, үйге 3-4 килограмм алады. Мен үнемі сүйтемін, жұбайым алады да, терезең алады, үйтіп кептіріп қояды. Соның кейін чай ішкен кезде, андай шай, мынандай шай, қара шай, сүт шай емес, сол имбир, жасыл шайға, сол имбирді қосып, болмаса имбирдің өзін, не, мята, шығыс қазақ шөп көп қой, мысалы, шабрес деген шөп, соны салып жіберіп, имбирмен ішсеңіз, қанды бірден бір сұйылтып ұстап тұратын сол. Соның кейін ол дәрі емес, күнде табиғаттан шыққан нәрсе, күнделікті таңертең кешке іше бересіз. Жаңағы немен іше бересіз чеснокты. Сонымен осында келгенде қандай әсер? Әсерім енді керемет. Тағы да бір жетіге қалуға болар еді. Үйімде кішкентай балаларым бар. Сондықтан да осы қуана-қуана жалғастырар едім. Өйткені мысалы, бұл жерде Ахметбек аға айтпақшы, тамақ жоқ деп айтпақшы. Иә, сонда біз таң қалған болатынбыз. Қалай ол тамағы жоқ? Расында да біздің мына түйсігіміз асқазанға бір ауыр нәрсе барып, соны қорыту деген тамақ деп санайды. Қарын тойып, қарыным ашты. Иә, қарыным ашты. Ал сондықтан да мына сіздердің методиканаларыңыз бойынша шұбатпен, саумалмен, смузимен үш уақ, төрт уақ ішіп қана, шөп шайымызды ішіп қана, керемет көңіл күйде, керемет тоқтық, көңіл тоқтығы, керемет жағдайда осы қуанышпен жүрдік. Неше 2-3 уақ суға түсуге бардық. Таңның 5-нен тұрып бір уақ түсіп, түс уақыты. Суық сумен достастық. Өмірі суық суға түспеген адаммын мен. Суықтан қорқатын адаммын. И келе жатқанда жол бойы шын айтқанда пойызда носки киіп келгем. Мына аяғым тоңа беретін. Күндегі 30-40 градус. Мына жерден терлеп жатырым, аяғым мұздап жататын. Үйде де сол жаздай қалың киім киіп жүрмін. Міне, көп адамдар айтады, аяғым тоңады, қолым тоңады, күн ыстықта. Неге тоңады? Неге тоңады? Қан бармағаннан кейін. Енді мысалы, өзіңіз мал сойып көрген шығарсыз, мал сойған кезде қолыңыз қыста 40 градус аяз салсаңыз, қол ыстық ана. Біздің ішімізде де қол қанып ыстық. Анау қан тамырлары дұрыс істемейді, қан бармайды. Соны суық суға түскен кезде қан тамырлары жіңішкереді, ана қан тамыр тыныс алу арқылы давление көтеріледі. Болды. Ана аяққа қан барғаннан кейін болды. Өткен жол бір ағаны көрдіңіз ғой, ана қолына қолбақ киіп, плейт орып келген адам. Қазір аяқ қалай? Өзім бір суға бір түскеннен ақ жазылды. Бір түскеннен, прям құр носкисіз, түксіз, не 7 күн бойы жалаң аяқ жүріп, 7 күн бойы судың басында жалаң аяқ жүріп, өте керемет әсер алдым. Тамақ жоқ, энергия көп. Энергия көп, тамақ жоқ. Ал клеточное питание деген енді түсіндім мен. Ал енді психологиялық біздің жаттығулар, медитация, йогалар. Медитация. Мен кеше өттім. Гипнотерапиядан өттім. Өте керемет әсер енді өмірі. Психологқа да бұрын барып көрмеппін, ешқандай терапия өтіп көрмеппін. Енді керемет. Гипнотерапия бүкіл психологияның атасы екені көзің жетті ме? Жетті. Өзімнің психологиялық бір проблемаларымның түп тамырына дейін жетіп, өзімнің 5 жасыма оралып, сол бәрін тазалап шықтым. Енді міне сана да тазаланды. Біз жан мен тән деп айтатынбыз ғой. Жан да тазаланды жаңағы 5 жасқа дейінгі реніш өкпе бар. Соның кейін жаңа шөпше арқылы бүйрек тазаланды, бауыр тазаланды, асқазан ішек жолы тазаланды, және өкпе тазаланды. Соның кейін тюбаж арқылы бауыр түгел тазалады. Тікішекті клизмамен тазалады. Яғни асқазан ішек жолы түгел тазаланды. Бактерия, вирус, грибок, паразиттер кетті. Мидағы қоқыс кетті. Енді анадан жаңа туғандай болды. Бірақ енді барғаннан кейін осыны жалғастыру керек. Иә, әрине. Жалғастырасың ба? Әрине. Жалғастыру деген ол мен өзім ғана жалғастыру емес, енді айналамның, туыстарымның, таныстарымның бәріне насихаттаймын. Өйткені мен салауатты өмір салтын ұстанамын. Енді Ахметбек аға, енді сіз қазақтың бір туары, елім деп, жерім деп осындай бір сауықтыру орталықтарын ашып, емделсе қазағым емделсін, сауықса қазағым сауықсын деп жатыр екесіз. Алла сізге ұзақ ғұмыр берсін, сіздей азаматтар көбейе берсін, сізден біз тәлім алып, осы қазағымызды алға тарта берейік. Жақсы, біз Өскеменнен алғасын ашамыз. Сонда егер де мүмкіншілік болса келіп, серіктес болуға болады, мүмкіншілік болса сол жерге келіп, бір ауыз ана адамдармен бөлісіп кетсеңдер, тамаша болады. Әрине, әрине. Ол жағына енді
қол ұшын беремін. Кеше мына Роза мен де, Рамаза мен де сөйлестім, Қайрат мен де сөйлестім. Шамам келгенше бар көмегімді аянбаймын. Тамаша, рахмет. Соңғы енді үйде ана туған күн болған кезде, қонақ шақырған кезде дастархан құрт, ірімшік, айран, қымыз, қазақтың тағамдары жетеді де. Оның кейін қатық деген сияқты да. Пирожный, торт, кәмпит деген нәрсенің бәрін, кола деген болмайды. Кола деген нәрсенің бәрінен тура қашып тұру керек. Аурудың онсыз да ауа лас. Онсыз да ана малдардың бәріне укол салады. Сонымен қоса ана тәттілердің бәрі. Енді оны жоламау керек. Улап жатқанымыз біз өз өміріміз, өзіміздің қолымызда және өз өмірімізді улап жатқан өзіміз екен. Соған көзім жетті. Тамаша. Ертерек түсінгенің жақсы болды. Мысалы арбаға отырып қойған апаларды көріп осын қиналып жатқан, ондайға жеткізбе. Енді ең бастысы бес баланың анасын, сол аны балаларды барғаннан кейін тықпаламай, бірақ ақырын-ақырын өз өмірінің үлгісімен солардың санасын өзгерту керек. Тамаққа деген, өмірге деген. Енді бір тексеріп қояйық, Гүлмираның осы білімді түгел алғанына аурудың төрт немесі бар, себебі. Біріншісі неме екен? Ең бастысы тамақ. Дұрыс тамақтану. Дұрыс тамақтану деген қарапайым екі қандай қағида? Қанттан, тұздан, наннан бас тарту керек. Наннан бас тарту, тәттіден бас тарту. Екіншісі? Екіншісі таза ауа. Шынығу, тыныс алу. Тыныс алу, шынығу, бесідәне, отырып тұру. Отырып тұру жаттығу. Соның кейін? Соның кейін ұйқы. Міне төрт қағида да, жаңа тамақ, қимыл, ұйқы, ерте жатып, ерте тұру. Стреске берілмеу керек. Стрес, депрессия. Депрессия болмау керек. Жүйке шынықты ма? Әр нәрсені шынықты. Әлін дауласу техникаларын жасадың ба? Жасадық, жасадық. Рух шынықты, медитация. Рух шынықты, иә. Маладес, міне. Енді сіздерге тағы да бір айтып кетейік. Мықты адамның төрт қасиеті болады. Айтамыз ғой, осал адам мықты адам деп. Төрт қасиетіне қарап адамды мықты деп айтуға болады. Бірінші мықтылық не? Бұл денсаулығы мықты. Денсаулық, физикалық денсаулығы мықты. Оны не деп айтамыз? Қай жері мықты? Бұлшық еті. Бұлшық еті. Қан тамыры, бүйрегі, бауыры, асқазан, ішқұрысы. Осының бәрі мықты болған кезде ғана біз физикалық денім мықты деп айта аламыз. Кейбіреу алпамсадай, ал қан тамыры осал. Ол инфаркт, инсульт болып қалуы мүмкін де. Кейбіреудің бүйрегі осал, кейбіреудің жүрегі осал, кейбіреудің бауыры осал. Оны шынықтырып қалай шынықтырамыз? Ағзаны тазалаймыз. Тыныс алу жаттығуларын жасаймыз, суық суға түсеміз, болды. Бүкіл ағзаң шынықты. Екіншісі? Иммунитет мықты болу керек. Міне, иммунитет мықты деген 80% иммунитет асқазан ішек жолында. Оны қалай шынықтырамыз? Міне, тазаладық. Дұрыс тамақтану арқылы. Дұрыс тамақтану. Оның кейін жүйкесі мықты. Жүйкесі мықты адам болу керек. Жүйкесі мықты деп кімді айтамыз? Жүйкесі мықты деп еш нәрсеге ешқандай мән бермеу керек. Ашуланбай, ашуға берілмеу керек. Айтқан адам өзіне ғана зиян келтіреді. Мен жер қозғалып жатса, бірақ оны айту жеңіл, бірақ оны арнайы жаттығулар арқылы, техникасын жасағаннан кейін. Мынау әдеттегі адам. Иммунитет осал, жүйкесі осал, өткенге өкінеді, біреуге ренжиді, ашуланады, физикалық денсаулығы осал, рух осал адам. Көзіңе қарамайсың ба? Ей, оңбаған кеше мен жайлы не деп айттың? Ей, шошқа! Ей, Ахметбек! Бұрынғы адам болса бүйтетін де, оның кейін бірдеңке болса. Мынау осал адам, сіздердің бәріңіз осындайсыздар. Бәрі негізгі барлығымыз осындай. Енді мынау кішкене физика денсаулығын шынықтырған адам. Физикалық денсаулығын шынықтырды. Яғни жүрегін шынықтырды, қан тамырын шынықтырды, бүйрегін шынықтырды, асқазанын түгел тазалап алды да. Мынаған ауа кемтеатрына деп отырсың ба, суық су шашасың ба, қыңқ етпейді да. Бірақ мына жақтан кеп десе өшіп қалады. Қатты бір қасіретке түскен кезде рух осал. Рух осал. Иммунитет осал. Мынаның физикасы да мықты, то есть ана иммунитеті де мықты, бірақ рухы. Мынаны балғамен бір қойсаң сынама? Не болса, мынаны көтеріп, рух осал болса, десе өше ме? Анаған қарағанда мықты, бірақ бұны өшіруге болады. Мынаған қарағанда мықты ма? Мынау үшінші дәрежелі. Мынау екінші дәрежелі. А мынаған үрдемек тұрмақ, түкірмек тұрмақ, құспақ тұрмақ не айтсаң да қыңқ етпейді да. Мысалы мына кісі мені боқтап жатыр, мына кісі мақтап жатыр. Мақтаса мен ана кісіге де жарығым шашам, боқтаған адамға да жарығым шашам. Мен осылаймын. Яғни менің жүйкем де мықты, иммунитетім де мықты, физикам да мықты. Жел соғып жатыр ма, су ағып жатыр ма, мынандай деңгей.
бірақ мынаны да жерге бір қойсам сынады да обалғасын бірсаңыз. Сына ма? Сынады. Сіздер мынандай болып шығасыздар. Мынау ең мынау асқан тұлға. Шыққан кезде асқан тұлға әулие, қазақша әулие деп айтады, мистик әулие. Физикалық денсаулығы мықты. Йоктар сияқты да. Ас қазаны, ішегі, тізесі бәрі мықты. Жүйкесі мықты. Басына тішіп жатса да, кім қандай опасыздық жасап жатса да қыңқ етпейді. Өсектеп жатыр ма, қорлап жатыр ма, мазақтап жатыр ма, маған Нельсон Мандела сияқты. Рухы мықты, қандай немене келсе де, иммунитеті мықты, жүйкесі мықты, рухы мықты, физика осындай адамға айналса. Бәрі жанып тұр. Мынаны енді тек қана пышақ салып алмасаң, мылтықпен атпасаң өле қоймайды, мысалы мынандай адам. Келісесіздер ме? Міне мықтылық деген осы. Мен сіздерге прям мысалмен көрсетіп бердім. Есте қалды ма? Қалды, қалды. Үйгерін ламшке сатып алып ұстап жүресің ба? Ұстап жүреміз. Осы ламшканың ішінде Гүлмира отыр, жел соғып жатыр ма, боқтап жатыр ма, өсек айтып жатыр ма, оған қыңқ етпейді. Бәріне жақсы. И плюс рух. Рух мықты болу керек. Рух мықты. Рух мықты деген өмірдегі кез келген қиындық менің басында болуы мүмкін. Мен оның бәріне маған қымбат нәрсе өмір. Міне осы төрт мықтылықты өзіңе тілеймін. Ұзақта өмір сүріп, балашағын қызым көруіне тілектеспін. Рахмет аға сізге. Міне құрметті ағайындар, міне осы аурудың төрт тамырымен жұлып тастайын десеңіздер жаңағы да. Дұрыс ұйықтау, міне жаңағы дұрыс тамақтану, сонан кейін көп дұрыс қимылдау және жүйке мықтылығында стресс депрессия болмау. Және де төрт мықты физикалық иммунитетің мықты, жүйкең мықты, рухың мықты болып шығамын десеңіздер, біздің есігіміз ашық. Біз қазір Алматыда, Шымкент, Ақтау, Ақтөбе қаласынан аштық. Алла қаласа жылдың аяғына дейін 60 қаладан бүкіл Қазақстаннан ашамыз. Біздің мұратымыз, алға қойған миссиямыз Қазақстан халқын сауықтыру. Егер де бүгінгі біздің сұхбатымыздан бір жақсы инсайт, жақсы бір пікірлер естісеңіздер, лайк қойып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар және тарата жүріңіздер. Өзің міне дәріні тастадың да? Тастадым дәрін. Дәрін тастадым. Менде еще сезонная аллергия. Аха. Сол тазалану керек болды. Таза. Қазір дәл қозып жатқан кезі болған, соның өзінде де енді шыдап жүрдім. Бір Алланың өзінен сұрап. Жақсы күндерде кездескенше сау-саламат болыңыздар.